Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгін сіздермен биология сабағынан марафонның бірінші күнін бастаймыз. Биология сабағынан бүгінгі сіздермен танысатынымыз биология пәні нені оқытады? Биология ғылымы бойынша не танып білеміз деген сұрақтарға жауап аласыздар. Олай болатын болса, ойымызда биологиялық алғашқы түсініктермен жалғастырамыз. Биологиялық алғашқы түсініктер немесе биология пәнінен нені биология пәні арқылы не оқып біле аламыз деген сұрақтарға бүгін біршама жауаптар ала аласыздар. Биологиялық алғашқы түсініктерді сіздерге мына сұрақтардан бастағым келіп тұр. Мониторда көрініп тұр сіздерде. Бірінші сұрақ, жер бетіндегі денелерді қандай топтарға жіктейміз? Немесе бұл сұрақты басқаша былай да қоя аламын. Бізді қоршаған ортаны біздер табиғат деп атаймыз. Ондай болатын болса, табиғаттағы денелер, бізді қоршаған ортадағы денелер немесе заттар үлкен екі топқа бөлінеді. Әрине, тірі және өлі заттарға бөлінеді. Енді сұрақ, неге тірі, неге өлі деп жіктейміз оларды? Осыған жауап іздеп көрейік. Өлі табиғат десе, оған нелер жатады? Әрине, естеріңізге түсті деп ойлаймын. Өлі табиғат десе, онда бізді қоршаған ортадағы биорганикалық заттар, немесе өлі денелер, су, тас, құм, жер, күн, ай, жұлдыздар деген сияқты. Олай болатын болса, бізді қоршаған ортадағы өлі табиғат жүйелері, немесе өлі табиғатты түзіп тұрған заттар, міне осылар. Ал енді осы өлі заттармен қатар, бізді қоршаған ортада біздер тірі ағзалар өмір сүреміз. Ал тірі ағзалар десе, олар кімдер? Тірі ағзаларға кімдерді жатқызамыз деген сұрақ туындайды бұл жерде. Олай болатын болса, енді сол тірі ағзаларды неге тірі ағзалар деп атаймыз деген сұраққа және тоқтала аламыз. Енді сол тірі ағзаларға біздер жатқызамыз. Қоршаған ортада кеудесінде жаны бар, яғни қозғала алатын, қоршаған ортадан өзінің тіршілік үшін қажетті қоректік затын тауып, оны тағам рете алатын, сол қоректенуінің есебінен өсіп дами алатын, және белгілі бір уақытқа келген кезде, яғни тіршілігі тоқтата алатын. Олай болатын болса, осы яғни денесінде жаны бар, белгілі бір тіршілік әрекеттері тән, жаңағы айтылып отырған өсу, даму, көбею, тітіркену, жаңағы өлу деген сияқты процестердің жиынтығын біз тіршілік әрекеттері дейміз. Олай болатын болса, тірі ағзаларға тіршілік әрекеттері тән, өлі табиғаттан бұл тіршілік әрекеттері байқалмайды. Оларда өсу, даму, қоректену, тынсау деген сияқты құбылыстар жоқ. Бұл бірінші айырмашылығы өлі зат және тірі заттың, немесе өлі дене мен тірі дененің бірінші айырмашылығы. Ал екінші бір айырмашылығы мына сұрақтың жауабынан аңғара аласыздар. Тірі ағзалардың денесі неден тұрады деген сұрақ туындайды осы жерде. Өлі табиғаттың денесі құм, тас, су солар болып келіп тұр ғой. А енді тірі ағзалардың денесі, тірі заттардың денесі неден тұрады деген сұрақ туындайды. Оған әрине ОБТ-да кездесетін мына сұрақ осы кезде еске түседі. Тірі ағзалардың ең кіші құрылымдық бірлігі деп сұрайды. Немесе тірі ағзалардың ең кіші өлшем бірлігі дейді. Ол кезде міндетті түрде жауап берген болар едіңіздер жасуша деп, иә. Яғни барлық тірі ағзалардың денесі жасушадан тұрады деп. Енді осы орайда еске түсіріп кетейік.
Barlık tırağızaların en kışı kurumduk birlikte jasuşa. Bu solay etlat. Al degenmen tırı tabiğatı tüzetin tırağızaların içinde denesi jasuşadan da jasuşadan tırmaydı da tırağıza var. Ol kanday ağıza degende jane OBD'da kesildi ikinci sırağı. Jasuşasız tırağıza жауабы вирустар болып келетін білесіздер. Олай болатын болса, бізді қоршаған ортада денесі жасушадан да, жасушалы емес те, жасушадан тұратын да, жасушадан тұрмайтын, яғни жасушалы емес те ағзалар өмір сүреткен. Олай болатын болса, сол тірі ағзаларды біз жинақтап үлкен бес дүниеге біріктіреміз. Енді осы жерде аз кем ойларыңызды сол мағлұматқа бұрайын. Енді ол үшін мына кестеге кішкене назар салыңыздар. Мына кестеге назар салсаңыздар, назар аударсаңыздар, осы кестеден байқап тұрсыз. Яғни жер бетіндегі тірі табиғатты түзетін негізгі бес дүниесі бар. ОБТ-да осы сұрақ кесте. Тірі табиғат дүниелерінің саны дейді. Цифралармен беріледі жауаптар, сол жерден 5 деген жауапты белгілей аласыз. Ондай болса, тірі табиғат дүниелерінің саны қанша деген кезде ол 5-еу. Осылай да еске сақтап қойсақ болады. 5-еу. Олай болатын болса, осы 5 дүниеге енді қандай ағзалар жатады деген сұрақ туындайды. Енді мына жерде схемаға қарасаңыздар, мен бастапқыда тырағзаларды үлкен екі топқа бөлдім. Яғни денесі жасушадан тұрмайтын жасушасыздар. Екінші топты жасушалылар деп бөлдім. Енді қарайсыз, жасушасыз тырағзаларды біз анситтер деп те атайды екенбіз. Оған жататын дүние, тырағзалардың дүниесі ол вирустар. Яғни тырағзалардың бірінші дүниесі ол не десе вирустар деп жауап бере аласыздар. Яғни вирустар. Екінші дүниесі, екінші дүние, бұл бытыранықтар дүниесі. Оларды, бұл қазақша балама аты, шын мәнісінде бактериялар деп те айтамыз биологиялық тілмен. Үшінші дүние саңырауқұлақтар дүниесі. Төртінші дүние өсімдіктер дүниесі. Және бесінші дүние жануарлар дүниесі. Олай болатын болса, тырағзалардың осындай ірі бес дүниесі бар. Енді бұл тырағзалардың бес дүниесі жер бетіндегі барлық тірі денелерді түзеді. Түзеді осы ағзалар. Олай болатын болса, жасушасыз тырағыза вирустар екен дағыны, бірінші дүние, қалған төрт дүние денесі бір немесе көп жасушадан тұратын тірі ағзалар, бактериялар, саңырауқұлақтар, өсімдіктер және жануарлар дүниесі. Енді қарайсыз, неге бұлар осылардың ішінен вирустардың денесінде жасушасы болмаса да тірі табиғат дүниесіне жатқызамыз, неге тырағызаға жатқызамыз деген сұрақ міндетті түрде туындайды. Енді оған жауапты әрі қарай сабақты сабағымызды әрі қарай мына оймен жалғастыра отырып жауап бере аламыз. Қарайсыз, енді жаңа сіз алған мағлұмат бойынша, сіздер алған мағлұмат бойынша біздер айттық, бізді тірі ағзалардың ең кіші құрымдық бірлігі ол жасуша деп атадық. Яғни тырағзалардың денесін түзетін ең кіші құрымдық бірлік, немесе тырағзалардың ең кіші өлшемі бұл жасуша екен. Енді сол тырағзалардың денесі бір жасушадан да, яғни бір жасушалы ағзалар да бар, жер бетінде жасушалар организмдерден, және көп жасушалы организмдерде бар деген сөз. Енді осы жерде сұрақ туындайды. Жасушаның өзі нелерден құралған, немесе жасуша неден тұрады деген сұрақ туындайды. Жасуша ол сіздерге белгілі
Органоидтердин жыйынтыгынан турат. Ону жакшы билесиздер. А органоидтер дегенибиз не десе, жалпы органоидтердин 21 түрү бар. Биз сонун мектеп программасында 11 түрмен таңсамыз. Универ деңгейинде де көбүнө осу 11 органоидтин төңөрөгүндө аңгыме козголот. Сонда органоидтер жасушаны түзөтүн курумдук бирликтери, жасушанын курамдас бөлүктери немесе. Мисалга жасуша десе көз алдыңызга сыртында каптаган кабыкшасы бар, жасуша кабыкшасы бар. Ол кабыкшанын ишин толтуруп турган иркилдеген туткур коймалжын суюк зат цитоплазмасы бар жана жасушанын бөлүнүү аркылуу көбөйүн камтамасыз ететин жана генетикалык акпаратты сактайтын эң негизги органоидтердин бири ядросу бар. Негизги үч курамдас бирлиги осу үч органоиды бар жасуша элестейт көз алдыңызга. Ал энди бул үч органоидтен да башка органоидтердин саны көп экенин мына жердеги цифра боюнча көрүпбүз. Жалпы 21 өсүмдүктөр менен жаныбарлар денесиндеги жасушалар түзөтүн органоидтердин саны 21. Сонун ичинде 11 менен таансамыз. Энди осы органоидтердин өзү, неден куралган деген сурак так туундайт. Жаксы, органоидтер жасушаны түзөт экен. Ал өздері неден құралған, органоидтер неден тұрады деген сұрақ туындау керек. Органоидтер оларды түзеді, органоидтер бұл химиялық заттардан тұрады. Яғни химиялық құрамы жағынан ол химиялық заттардан тұрады. Соның ішінде химиялық заттардың ішіндегі күрделі химиялық заттар және осы химиялық заттар табиғатта тұрағзалардың ғана денесінде кездеседі. Ол заттар бізде органикалық заттар деп аталады. Органикалық заттар тұрағзалардың жасушасын түзетін негізгі құрамдас бөліктері, яғни органоидтарды түзет, сонда органоид немесе ағза организм деген сөздің бәрі осы органика деген сөзден шығып тұр. Олай болатын болса, органикалық заттар басқаша қазақша баламасын ағзалық заттар дейміз, немесе тек тұрағзаларға тән табиғатта, тек тұрағзалардың ғана бойынан кездесетін заттар. Енді осы органикалық заттардың өзін ғылыми тұрғыдан басқаша биополимерлер деп те атайды, немесе оларды макромолекулалар деп те атайды. Олай болатын болса, осы екі сөздің мағынасына мән беретін болсаңыздар, био тұрағзаларда кездесетін поли көп, яғни көп молекулалы қосылыс деген мағынаны береді. Ал макромолекулалар деген сөз макро жоғары немесе үлкен молекулалы қосылыс деген мағынаны да береді. Енді сол барлық 5 тұрағза дүниесін, яғни тірі ағзалардың 5 дүниесі бар деп тұрмыз. Солардың денесін түзетін, солардың тірі екендігін білдіретін осы органикалық заттарымыз, немесе биополимеріміз, немесе макромолекуларымыз, олар нелер деген сұрақ туындаса, оларға 4 органикалық зат жатады. Мына 4 органикалық затты жатқызамыз. Органикалық заттардың бірінші тобына көмір суларды жатқызамыз. Екінші тобы нәруздар, үшінші тобы майлар, төртінші тобы нуклеин қышқылдары. Сіздер химия пәні сабақтарынан да бұл органикалық заттармен танысыздар бұрыннан. Органикалық химия деген бөлімін өткен кезде химияның сол кезде танысқан болатынсыздар. Сондықтан сіздерге бұл таңсық емес, яғни таныс зат. Енді бұл органикалық заттар осы төртеуі өте күрделі химиялық құрамы жағынан. Олай болатын болса, бұл күрделі химиялық органикалық заттарды не түзеді? Яғни бұлардың өзі неден тұрады? Олардың химиялық құрамы неден тұрады? Деген сұрақ туындайды осы жерде. Қараймыз енді. Қараймыз осы жерде
Бұл химиялық заттардың өзі, органикалық заттардың өзін, бұлар күрделі органикалық заттарына төртеуі, бұлардың өзін түзетін жай органикалық заттар бар. Оларды біз мономерлер деп атаймыз. Мысалға, көмірсуды мономерлері десе, яғни көмірсуларды түзетін жай органикалық заттар десе, моносахаридтер деп аталады. Нәруздерді түзетін мономерлер, яғни нәруз полимер немесе биополимер, оның мономері 20 әртүрлі амин қышқылы. Майлар, биополимерлер немесе макромолекулалар, олардың мономері мономер деген сөз, яғни жай заты моно бір ғана молекуласы олардың түзетін, яғни өте көп молекуладан тұрады. Соның ең қарапайым молекуласы, оны біз мономер деп қарастырамыз. Майлардың мономері, майлардың екінші ғылыми бір атауымен біздер липидтер деп те қарастыра береміз. Майлар немесе липидтердің мономері, ол май қышқылдарымен глицерин болып табылады. А нуклеин қышқылдарының мономері нуклеотидтер болып саналады. Бұл мағлұматтардың бәріне алдағы уақытта және тоқталамыз, ашып айтылады. Олай болатын болса, енді осы мономер, полимер деп отырған органикалық заттардың өзін не түзеді деп деген сұрақ туындайтын болса, әрине бұлар химиялық қосылыстар болғандықтан, бұлардың өзін, яғни мономерлердің өзін түзеді екен, бізде биоэлементтер деп аталатын химиялық элементтердің тобы. Яғни, екінші сөзбен айтқанда, мономерлер, бұлар химиялық элементтердің жиынтығынан тұрады. Мысалға, ең қарапайым мономерді қарастырайық, глюкозаны. Көмірсулардың моносахаридтің ішінде ең қарапайым глюкоза. Оның химиялық құрамында С6, яғни көміртегінің 6 атомы, H12, сутегінің 12 атомы, және O6, оттегінің 6 атомынан тұрады. Олай болатын болса, мономерлерді не түзет деген сұрақ туындаса, оларды биоэлементтер түзет. Яғни, тірі ағзалардың денесін құрап тұрған элементтер деген сөз. Тірі ағзалардың денесін құрайтын элементтердің саны өте көп негізінен. Мысалға, Менделеевтің периодтық кестесінде, жүйесінде 114 химиялық элемент болатын болса, қазіргі таңда белгілі. Соның 80-ге жуығы, яғни 75%, немесе одан да астам бөлігі тірі ағзалардың денесін құрайды екен. Тірі ағзалардың жасушасында денесінде кездеседі ағзасында. Олай болатын болса, сол 80-80-ден астам химиялық элементті біздің ағзамызда кездесетін. Біздер оларды биоэлементтер деп те атаймыз. Оларды биоэлементтер деп атаймыз. Енді сол биоэлементтердің ішінде ең көп кездесетіні, яғни пайыздық жағынан, мысалға 100% десек 80 химиялық элементті, соның 98% осы мына биоэлементтер деп аталып тұрған 6 элемент түзеді. Оған көміртегі, сутегі, оттегі, азот, күкірт және фосфор элементтер жатады. Осының алғашқы төртеуі негізгі биоэлементтер немесе макроэлементтер деп аталады, ең көп кездесетіндіктен. Ал күкірт пен фосфор қосымша макроэлементтер немесе биоэлементке жатады. Жалпы ОБТ-да олар бойынша да сұрақ бар. Биоэлементке жатады деп береді, немесе макроэлементке жатады дейді. Осы алтауының кез келген қояды. Бір жауапты тесте, немесе көп жауапты тестерде біріктіріп алтауында беру мүмкін, немесе ішінен санаулы 2-3-ін алуы да мүмкін. Сондықтан бұл мағлұматты жаттап алуға тырысуымыз қажет. Жақсы, олай болатын болса, біздер осы жерге дейінгі мағлұматтан мына нәрсені білдік. Барлық тірі ағзалардың денесін, вирустан басқа, барлық тірі ағзалардың денесін түзетін ең кіші құрамдас бөлігі, немесе өлшем бірігі ол жасуша екен. Жасушаның өзі органоидтердің жиынтығынан тұрады екен, яғни құрамдас бөліктерден. Органоидтар неден түзілген десе, органикалық заттардан түзілгенін білдік. Органикалық заттарды басқаша биополимерлер немесе макромолекулалар дейміз, яғни қазақша балам аттары
жоғары молекулалық қосылыстар немесе үлкен молекулалық қосылыстар. Оған мына 4 органикалық зат жатады екен. Көмірсулар, нәрлеуіздер, майлар немесе липидтер және нуклеин қышқылдары. Бұлар күрделі органикалық затта, табиғатта бұларды жай органикалық заттар түзеткен. Оларды біз мономерлер деп атайтынбыз. Олармен кейін кеңінен танысамыз деп отырмыз. Әр бір органикалық затпен танысамыз, болашақта сөзді танысамыз. Ал ол мономерлердің өзін не түзеді десек, биоэлементтер деп аталатын мынау негізгі 6 элемент түзеді екен. Химиялық элементтерден. Олай болатын болса, барлық тұрақзалардың денесі химиялық элементтердің жиынтығынан тұрады. Біздің ағзамызда өте күрделі биохимиялық процестер жүріп жатады. Яғни химиялық процесс жүреді тұрақзаларда. Олардың бәріне әрине міндетті түрде химиялық қосылыстар немесе химиялық элементтер қатысады. Олай болатын болса, барлық тұрақзалардың денесінің түзетін жасушаның өзі химиялық заттардың жиынтығынан түзілгендігін байқап тұрсыздар, басқаша айтқанда. Енді осы жерден әрі қарай ойымызды былай өрбітеміз. Сонда жаңағы айтылған ағзалардың 5 дүниесінің ішінен вирустар жасушасыз тұрағзалар. Олар денесінде жасуша болмаса да тұрағзаға жатқызып тұр. Неге деген сұрақ туындаса, себебі олардың ағзасы да, олардың денесі де, вирустардың денесі де барлық тұрағзалардың денесін түзетін органикалық заттардан тұрады. Сол себепті вирустар жасушасыз болса да тұрағзаларға жатады. Мысалға олардың денесі жасуша жоқ. Денесін қабықша қаптайды, оны капсид деп атайды. Сол қабықшасы нәрөзден тұрады дағыны, сол қабықшаның ішінде нуклеин қышқылдары орнасады. Нуклеин қышқылдары өзі екеу, ДНК, яғни дезоксирибонуклеин қышқылы, және РНК рибонуклеин қышқылы. Осы екеуінің біреуі болады, яғни вирустар өте көп, соның кейбіреулерінде РНК кездесе, нәрөзді қабықшасының ішіне. Енді кейбіреулерінде ДНК кездеседі, нәрөзді қабықша капсидтің ішіне. Олай болатын болса, вирустың да денесі екі органикалық заттан тұрғандықтан, сол себепті ол жасушасыз болса да тұрағзаға жатқызылады. Олай болатын болса, тұрағзалардың тірі ағза екендігін білдіретін ең негізгі өлшем бірлігі жасуша деп айтылғанмен, оның химиялық құрамына келетін болсақ, органикалық заттар екен. Мына 4 органикалық зат табиғатта бос күйінде өлі табиғаттың арасынан біз кездестіре алмаймыз. Мысалға, сіздерге даладан барып нәрөз тауып кел, мысалға, бір шелек нәрөз алып кел, а бір шелек су алып кел десе, сіз су тауып келе аласыз. Ол өлі табиғатта түзуші бірден бір зат. Ал бір шелек нәрөзді сіз таба алмайсыз. Ол табиғатта бос күйінде жатқан жоқ. Ол тұрағзан денесіне кездеседі. Сіз енді нәрөз деп айтқасын, ол тұрағзан денесіне кездеседі де, сіз алып келуіңіз мүмкін. Барып бір малды сойып, етін салып келуіңіз мүмкін. Міне мынау тұрағзан денесінде етте нәрөз бар. Миозин деп аталатын, миоглобин деп аталатын, актин деп аталатын нәрөздер бар мына еттің құрамында деп алып келуіңіз мүмкін. Ал шын мәнісінде, ал жай ғана далада өлі табиғатты түзетін денелермен қатар, бұл 4 органикалық зат бос күйінде кездеспейді. Олар тек тұрағзалардың денесінде ғана кездесетін заттар. Сондықтан барлық тірі ағзалардың денесін түзетін ерекше химиялық заттар бұл органикалық заттар екен. Олар органоидтарды түзеді екен. 11 немесе 21 әртүрлі. Осы органоидтерден барып олардың жиынтығынан, мысалға 21 органоид бірігіп, бір ғана жасушаны түзеді. Ал енді жер бетіндегі тұрағзалардың ішінде көпшілігінің денесі көп жасушадан тұрады. Бір жасушалы ағзалар да бар, көп жасушалы ағзалар да бар. Мысалға біздер, адамдар, біз көп жасушалы ағзаға жатамыз. Бір жасушалы организмдер десе, мысал келді десе, мысалға бір жасушалы балдырларды білесіздер,
хламида манада, хлорелла, хлорокок деген сияқты. Ал енді бір жасушалы жануарларда мысал келтіре десе, кәдімгі мебан білесіздер, жасыл евглена, вольвокс деген сияқты. Айтып кете беруге болады. Солармен қатар жер бетінде бір-бірін көре алатын, бір-бірін танып біле алатын көп жасушалы организмдерде өмір сүреді. Ондай болса, травзалардың денесін түзетін жасушалар бір немесе көп соған байланысты. Бір жасушалы организмдер ағзалар немесе көп жасушалы ағзалар деп те бөлеміз біз травзаларды. Енді травзалардың денесінде, көп жасушалы травзалардың денесіне сан миллиардтаған жасушалар бар. Өте көп жасушалар болады. Енді сол жасушалардың бәрі бірдей емес. Олардың атқаратын қызметі, құрылысы, пішініне қарай олар белгілі топтарды түзе алады, яғни жиынтық түзе алады. Негізі біздің ағзада жасушаларымыз, жасушалар бір-бірінен бөлініп тұрады тағына. Енді сол жасушалардың арасын бөліп тұратын ерекше сұйықтық болады. Ол жасуша аралық сұйықтық деп аталады, немесе жасуша аралық зат деп аталады. Яғни бір жасуша біздің ағзамызда екінші жасушадан бөлініп тұрады екен, сол ортасын бөліп тұрады. Екеуінің ортасында кеңістікті, жасушалар арасында кеңістікті, жасуша аралық сұйықтық немесе жасуша аралық заттар толтырып тұрады. Ондай болатын болса, сол пішіні, шыққан тегі, атқаратын қызметі, құрылысы ұқсас жасушалармен олардың арасын біріктіріп тұрған жасуша аралық заттардың жиынтығы біздер ұлпа деп атаймыз. Сонда денесі көп жасушадан тұратын ағзалардың, денесі көп жасушадан тұратын ағзаларда сол ұқсас жасушалары мен жасуша аралық заттары бірігіп ұлпаны түзеді екен. Енді қарайсыз, жаңағы бес дүниенің ішінен, травзалардың бес дүниесі бар дедік қой, соның ішінен тағы да соған бір тоқталып кете салайық, мына бес дүниенің ішінен. Жаңа айттық, вирустардың денесінде мүлдем жасуша болмайды. Ал енді жасушалы ағзалардың бір тобы прокариоттар деп аталады да, оған бактериялар жататын білесе. Бактериялар табиғатта бір ғана жасушалы организмдер. Олардың денесі бір ғана жасушадан тұрады. Ондай болса, денесі бірақ жасушадан тұрса, ол ұлпаны түзе алмайды. Енді қарайсыз, келесі дүние саңырауқұлақтар дүниесі. Саңырауқұлақ десе, көз алдыңызға кәдімгі саңырауқұлақ елестейді сіздерге. Қалпақшасы бар, түбіртегі бар, топыраққа жіп шумағы, яғни мицелий арқылы бекініп өмір сүретін. Енді ол саңырауқұлақ денесі өте көп жасушадан тұрғанымен, бірақ олар ұлпа түзе алмайды. Ұлпа түзілмесе, онда оның нағыз мүшесі болмайды. Мысалы, өсімдіктерде тамыр, сабақ, жапырақ бөлі деп бөлеміз ғой. Немесе адам мен жануарлардың денесінде бас, құлақ, көз деген сияқты мүшелер атаймыз. Ондай жекелеген мүшелері болмайды саңырауқұлақтарда. Ондай болса, неге олардың дене бөліктерін мүшелер деп атаймыз? Себебі оның олардың денесінде нағыз ұлпа кездеспейді. Өте көп жасушалардан тұрады да, олар нағыз ұлпаны түзе алмайды. Сондықтан саңырауқұлақтардың денесін біз таллом, яғни қатпаршақ деп атаймыз. Саңырауқұлақтардың таллома немесе қатпаршағы қандай бөліктерді құрайды десе, жаңағы жіп шумақ, түбіртек, қалпақшасын құрайды деп айта аламыз. Ондай болса, нағыз маманданған жасушалар мен олар түзетін ұлпалар мына төртінші дүние өсімдіктер мен бесінші дүние жануарларға тән. Жануарлар дүниесі десе, сол жануардың жанында адам, осы дүниенің ішіне біздер адамды кіріп кетеміз. Сондықтан адамдарды біз жеке қарастырмаймыз. Жануарлардың ең жоғарғы тобы сүтқоректілер. Міне, сол сүтқоректілер класына жатамыз біздер. Сол топқа кіріп кететіндіктен жануарлар деген сөзді естісеңіз, оның жанында адам дегенді қатар қойып есіңізге солай сақтауыңызға болады. Ондай болса, өсімдіктер, жануарлар және адамдардың денесінде
нағыз маманданған, жақсы жетілген жас ошалар мен олар түзетін ұлпа болады деген сөз. Олай болатын болса, ұлпа дегеніміз шығу тегі атқаратын қызметі, құрылысы, ұқсас жасушалар мен жасушаралық заттардың жиынтығынан тұратын болды. Енді осы ұлпаларымыз, жаңа айттым, ұлпа өсімдіктер ағзасы мен жануарлар ағзасында ғана болады дедік. Олай болатын болса, енді сол өсімдік және жануарлардың ағзасында қандай ұлпалар болады, соларға аз кем тоқталайық. Өсімдіктерге тән ұлпалардың саны жалпы 6, бұл ОБТ-да сұралады өсімдіктердің ұлпаларының саны деп. 6 ұлпасы бар. Қандай десе, жабын, түзуші, тірек, өткізгіш, негізгі және бөліп шығарушы. Кейін бұларға тоқталамыз, жеке-жеке әрқайсын сипаттама береміз. Әзірге тек атын еске сақтап қалуға тырысамыз және өсімдіктерге тән 6 ұлпа бар екендігін ұмытпайсыздар. Осыны еске сақтауға тырысамыз. Нақтырақ еске сақтау үшін кейде былай етіп қойсақ та болады. Өсімдіктерге тән ұлпалардың саны 6 деп. Осылайда еске сақтауға болады. Ал жануарларға тән және жануарлар мен адамдарға тән ұлпалардың саны 4. Ол қандай ұлпалар деген кезде адамдар мен жануарлардағы жабын ұлпасы ол эпителий деп аталады. Яғни 4 ұлпадан эпителий, бүкіл қан қамыз, қан, май, сүйек, шеміршек, сіңір деген сияқтылар дәнекер ұлпасын түседі. Біздің ағзамызда сол қан қаны, сүйектердің жиынтығын қимыл қозғалысқа келтіретін бұлшық еттің түрлері көп. Онда біз келесі ұлпа бұлшық ет ұлпасы. Осы барлық ұлпалар немесе бүкіл организмнің қызметін реттеп отыратын бірден бір ұлпа, мүшені түзетін ұлпа, ол жүйке ұлпасы. Міне осындай жануарлар мен адамдарға тән 4 ұлпа, өсімдіктерге тән 6 ұлпа бар екен. Енді осы ұлпалар, жасушадан түзілген ұлпалар, өсімдіктердің жануарлар мен адамдардың денесінде ұқсас қызмет атқаратын құрылысы, атқаратын қызмет ұқсас ұлпалар бірігіп, бұлар мүшені түзеп. Яғни ұлпалардан не түзіледі десе, мүшелер түзіледі деп айта аласыздар. Міне мүшелер түзіледі. Мына жерде көрсетіп тұрған мына мүшелеріміз түзіледі. Енді осы мүшелер жаңа қандай организмдерге де жақсы жетілген ұлпа бар еді. Міне сол организмдерде сол организмдерге де ғана соларға ғана тән мүшелер болады. Қараймыз жаңа өсімдіктерде және жануарларда жақсы жетілген ұлпалар бар болатын. Ондай болса, өсімдіктердің денесі және жануарлардың денесі мүшелерден тұрады нағыз. Енді осы жерде өсімдік мүшелерін қарастырып кетейік. Кішкене түсініктеме беріп кетейік. Өсімдіктердің денесін түзетін мүшелердің жалпы үлкен 2 тобы бар. Бірінші тобы вегетативті, яғни өсімді мүшелері, оған топырақ астында бекініп тұратын тамыры, сосын жер бетіндегі мүшелерін сол тамырмен байланыстырып тұратын сабағы, сол сабаққа барып бекініп тұрған жапырағы, яғни тамыр, сабақ, жапырақ, бұл өсімдіктердің жер бетінде тұқымнан өсіп дамуын, яғни әрі қарай жердің бетіне шығып, көктем шықты, мысалы қазір жан-жағымыздың бәрі жап-жасыл жерекке оранып жатыр. Дәл қазіргі таңда көптеген өсімдіктерді тамыры, сабағы, жапырағы анық көрініп тұр. Ондай болатын болса, бұл үшеуі өсімдіктің өсіп өркендеуін қамтамасыз ететін мүшелері. Олай болатын болса, бұл мүшелерін сол өсімді мүшесі деп атаймыз, немесе ғылыми тілде вегетативті мүшесі деп атаймыз. Ал енді екінші бір мүшелері генеративті мүшелері, яғни ол көбею мүшелері. Екінші тобы өсімдікке тән мүшелердің генеративті мүше немесе көбею мүшелері. Оған гүл жатады. Мысалға, қазірдің өзінде көптеген өсімдіктер гүлдеп тұр. Кейбіреулері енді гүлдейді деген сияқты. Гүлдеу мерзімі әрқандай.
gül ol negizgi köbeyi müşesi. Sebebi gülün däl ortasında analık ornalasadı, analıkta koşap jan jağında atalıklar ornalasadı. Uaktı kelgen kezde atalıktın tozağı, yani atalık gametalarmen analıktın jumurtka jasuşası analık gametaları kosılıp ұрық түзіледі. Ұрықтан арғай өсімдіктің дамып, жетілуін қамтамасыз ететін. Ұрықтың маңында қоректік заттар жиналады, сол ұрықпен қоректік заттардың жиынтығынан, сол қоректік заттар жиналады, орында эндоспермде отырамыз. Екеуінің жиынтығынан уақыты жеткен кезде тұқым түзіледі, ол аналықтың жатынан түзіледі. Сол тұқым түзіліп бастаған кезде тұқымның сыртынан қаптап, оны қорғап тұратын, және сол тұқым таралуын қамтамасыз ететін жемісі түзіледі. Ондай болатын болса, өсімдіктердің генеративті мүшесі десе, бесеуде беске сақтайсыз дағына, оған қандай мүшелер жатады десе, гүл, оның ортасында болатын аналығы, оны қоршап орналасатын аталығы, екеуінің бірігуінен түзілетін ұрық және қоректік заттардың жиынтығынан тұратын тұқым, және тұқымның таралуын қамтамасыз етеді, оны қорғап тұратын жемісі де болса, бес мүшесін еске сақтайсыз. Вегетативті өсімдік мүшесі десе, үшеуі тамыр, сала, жапырақ, а генеративті көбею мүшесі осы бес мүшесін еске сақтап, жаттап алуыңыз қажет. Бұл өсімдіктердің дене бөліктері, яғни мүшелері. Ал жануарлар мен адамдардың денесі де, ағзасы да мүшелерден тұрады. Біз ол мүшелерді біздер 12 мүше бар деп есептейміз. Ол 12 мүшені біз жеке-жеке қарастырамыз. Мүшелер жүйесімен танысқан кезде, яғни мүшелер жүйесі деген бұл тек жануарлар мен адамдарға ғана тән, яғни мүшелердің жиынтығынан тұрады. Басқаша айтқанда, жануарлар мен адамдардың ағзасында кездесетін мүшелер осы 12 мүше. Атқаратын қызметі, құрылысы ұқсас мүшелері бірігіп, мүшелер жүйесін түзеп. Яғни, сонда тырағзалардың денесі әрі қарай мүшелерден кейін нені түзет мүшеден деген сұрақ туындайтын болса, осы ұқсас мүшелерден, қызметі ұқсас мүшелерден, ол адам ағзасында және жануарлар ағзасында мүшелер жүйесі түзіледі екен. Олай болатын болса, біздің схемамыз әрі қарай жалғасады. Осы түсінікпенен, яғни схемамызды, кестемізді әрі қарай осылай жалғастыраламыз. Яғни мүшелер жүйесінен түзеді екен мүшелеріміз. Енді қандай мүшелер жүйесі бар десе, мүшелер жүйесі көп біздің ағзада. Мысалға, жаңағы жүйке ұлпаларынан түзілген мый, жылон, жүйке түйіндері сияқты мүшелерде жүйке жүйесі түзіледі. Оны жақсы білесіздер. Жүйке жүйесінің мүшелері десе, немесе жүйке жүйесін құрайды десе, мый, жылон, жүйке түйіндері, олардан бүкіл ағзаға таралатын жүйке тармақтары деген сияқты. Мысалға, екінші ас қорыту мүшесін бергенбіз. Ас қорыту мүшелері жүйесін беріп тұрмыз. Ас қорыту мүшелері жүйесі ауыз қуысынан басталады. Әрі қарай жұтқыншақ, өңеш, қарын, ұлтабар, яғни ашшектің бөлімі, ашішек, тоғышек, сосын барып, тікшекпен аяқталады. Ондай болатын болса, осы аталған бірнеше мүше бірігіп, ас қорыту мүшелер жүйесін түзіпті. Дәл сол сияқты тыныс алу мүшелер жүйесі, зәр шығару мүшелер жүйесі, бүкіл ағзадағы бездерді жинақтап, эндокриндік жүйе, жүрек және қан тамырларын біріктіріп, қан айналым жүйесі деген сияқты бірнеше мүшелер жүйесін атап көрсетуге болады. Бұл жануарлар мен адамдарға тән. Өсімдіктерде мүшелер жүйесі деген болмайды. Өсімдіктердің мүшелерін жаңа екі топқа бөлдік. Вегетативті, генеративті болды. Ал адам мен жануарлардың 12 мүшесі ұқсас қызмет атқаратындар бірігіп, мүшелер жүйесін түзеді екен. Оған бірнеше мүшелер жүйесі жататындығын білдіңіз. Мысал келтіріп атап өттік. Енді осы барлық ағзадағы мүшелер
jäne müşeler jüyesi birigip, äri qaray neni tüzet dese, mını äri qaray bizdin ağza tüzlet. Bul ağza, şağağa, bes trağza dünyesine jatatın, tıra organizmlerden ağzası. Bul ağza dese, nukleyin kışkıldar men nervüzden gana tüzletin, virüsün ağzası bolu mümkün. Немесе бір ғана жасушадан тұратын бактериялардың ағзасы болуы мүмкін. Немесе өте көп деген жасушалардан түзілген саңырауқұлақ ағзасы, өсімдік, жануар немесе адам ағзасы болуы мүмкін. Ондай болатын болса, ағза немесе организм бұл жер бетіндегі денесі күрделі құрылысты жеке дара тұлға. Ондай болатын болса, осы ағзамыз, яғни организмдеріміз жер бетінде ағзалар, бұлар жеке-жеке өмір сүрмейді. Ағзалар, мысалға, адам ағзасы дейтін болсақ, адам дейтін болсақ, ағзаның біріне, біздер ағза, мысалы мен бір жеке ағзамын, жеке дарамын, мен адамын, бір жеке ағзамын. Мен жалғыз өзім өмір сүріп жатқан жоқпын бүкіл жер бетінде. Мен өзіме ұқсаған адамдармен бірлесіп өмір сүріп жатырмын. Дәл сол сияқты өсімдіктер де жеке өспейді. Жануарлар да жеке-жеке өмір сүрмейді. Бұл тірағзалардың барлығы ұқсас тірағзалар бірігіп топтанып өмір сүреді. Эволюция кезінде бейімділіктен өмір сүруге деген бейімділіктен осы нәрсе пайда болған. Ондай болатын болса, ондай болатын болса, тірі ағзалардың, ондай ұқсас тірі ағзалардың шағын тобын біз популяция деп атаймыз. Мысалға, белгілі бір қаланы алса, әрқайсыңыз мысалға белгілі бір қалада өмір сүресіз. Сол өмір сүріп жатқан қалаңызда адамдардың бір популяциясы өмір сүріп жатыр. Мысалға, жер бетінде адам 7 миллиард саны бар, иә? Сол 7 миллиард адам жеке-жеке өмір сүріп жатқан жоқ. Олар 5 миллиард материкте, ана мұзда материкте адам өмір сүрмейді, а қалған 5 материкте толып жатқан адамдар өмір сүріп жатамыз. Ол адамдардың өзі сол 5 материктің ішінде мемлекеттерде, ол мемлекетті түзіп тұрған облыстарда өмір сүреді. Мысалы, Қазақстанның өзін алсақ, Қазақстанның өзі 14 облыстан тұрады. Ондай болса, Қазақстанда адамдардың 14 ірі популяциясы бар деген сөз. Енді сонда популяция дегеніміз ұқсас ағзалардың белгілі бір тобы. Ол ағза популяция болушы, ол жерде популяцияны түзетін даралардың саны 1000 дарадан кем болмау керек. Яғни екінші сөзбен айтқанда, популяция болу үшін қандай да бір ағзаның 1000 дарасы бірлесіп өмір сүріп жатса, онда ол бір популяция жатады. Егер 1000-нан аз болса, ол популяцияны түзе алмайды. 1000-нан аз дараларды біз үйірлер, помиксиялық топтар, прайдтар, мысалы арыстанның прайдтары деп айтамыз, арыстанның бір отбасын прайды деп айтамыз. Олар мың дараға жетпейді. Ондай болатын болса, популяция болу үшін жер бетінде мың дарадан кем болмау керек екен, оның ішіндегі ағзаның саны. Олай болатын болса, жер бетінде ағзалардың өзі бірлесіп өмір сүріп, популяциялар түзеді екен. А популяциялар өз кезегінде ұқсас популяциялар бірігіп түрді түзеді. Сонда түр дегеніміз немесе ол популяциялардың жиынтығынан тұрған екеуіне бір анықтаманы беруге болады. Яғни жер бетінде белгілі бір өмір сүретін жері бар, яғни ареалы бар, мекен ететін ортасы бар, ареалы бар. Сол жерде емін-еркін өмір сүріп, бір-бірімен емін-еркін будандасып немесе шағылысып, артында өсімтал ұрпақ қалдыра алатын тірағзалардың жиынтығын айтады екенбіз. Түр деп айтамыз. А түр ұқсас популяциялардың жиынтығынан тұрады. Мысалға,
жер бетінде 7 миллиард адам бір ғана түрді түземіз біздер. Ал ол ірі 5 популяцияны тұрады, 5 материктен немесе облыстарға бөлінсек, қаншама ірілі ұсақты популяциялардың жиынтығынан тұрады. Олай болатын болса, осы эволюция процесі кезінде сонда жер бетінде бірінші ағзалар түзілген. Олар қайдан түзілген біліп қой. Айын сол ағзалардан жайлы популяциялар түзілген. Сосын бар популяциялардан кейін түр түзілген. Ондай болатын болса, жер бетінде эволюция процесі кезінде, немесе жер бетінде тразлардың даму кезінде популяциялар мен түрдің түзілуін қамтамасыз ететін күрделі процесс деп сұралады ОБТ-да. Ол не десе, ол микроэволюция деп атайсыздар. Яғни популяциялар мен түрдің қалыптасуын қамтамасыз ететін эволюциялық процесс микроэволюция. Бұл шағын топ популяцияда түрде. Бір ғана түрді алып отырмыз. Мысалы, адамның бір ғана түрі бар. Ал басқа тразалардың түрі көп. Мысалға, жануарлардың 1,5 миллионнан астам түрі бар. Бұл ОБТ-дағы сұрайтын бойынша. А жалпы қазір 2 миллион, 2 миллионнан да астам. Өсімдіктердің 500 мыңнан астам түрі бар. Жаңағы жасушасыз тразалар, вирустардың өзінің өсімдіктерді зақымдайтын 400 түрі, ал жануарларды зақымдайтын 500-ге жуық түрі бар. Ондай болатын болса, түр дегеніміз тразалардың шағын ғана топ екен. Оның өзін популяциялар түзеді екен. Олай болатын болса, осы жер бетінде алғаш рет популяциялар сол түрлердің түзілуін қамтамасыз ететін эволюцияның шағын ғана бөлігін микроэволюция деп атаймыз. Енді жер бетінде түрлердің саны жылдан жылға ол арта береді. Жылдан жылға арта береді. Мысалға, біздер о баста 7 миллиард адам бірден пайда болған жоқпыз. Бірінші адамның шаң ғана тобы пайда болды. Мыңған адамнан тұрады. Яғни популяциясы пайда болды. Кейін олар емін-еркін шағысып, өзіне ұқсайтын адамдар, яғни сәбилер дүниеге келді. Олар өмір сүріп, олар отбасы болып, міне солай қазір біздің санымыз 7 миллиардқа жетті. Дәл сол сияқты басқа тразалар да осындай қарқындылықпен көбейе алады. Ондай болатын болса, жер бетіндегі түрлер саны өте көп болып кеткендіктен, енді оларды түрлердің саны көбейіп кеткендіктен, мысалы адамның бір ғана түрі бар да, біздің әлі екінші түріміз пайда болған жоқ. Ал жануарлар өте көп түрлі. Олар эволюция кезінде әрқандай бағытта дамығандықтан өте көп. Мысалға құстардан қарға дейміз ол бір түр, сауысқан екінші түр, қарлыға үшінші түр деген сияқты. Олар бір-бірімен шағылысып, ұрпақ бере алмайды. Олар әрқайсысы өзі сияқты ағзалармен шағылысады. Сондықтан олар әртүрліге жатады, көп түрлі деп айтамыз. Ондай болса, сондай көп түрлі организмдерді жер бетіндегі дұрыстап, белгілі бір реттілікпен танып білу үшін ғалымдар оларды әрі қарай жүйелік топтарға біріктірген. Түр жүйелеу деген ғылымда, биология ғылымында жүйелеу бар, систематизация дейміз, немесе систематика дейміз. Сол жүйелеудің ең кіші таксоны, санаты бұл түр. Ал енді ұқсас түрлер, ұқсас көп түрлерді біріктіреді туысқан. Сонда түрден жоғары топтар бар. Ол туыс деп аталады. Ол туыстардың саны артып кеткенде, ол туыстарды біріктіреді тұқымдасқа. Ол тұқымдастарды біріктіреді әрі қарай отрядқа. Отрядтарды класқа, класты типке, типтерді дүниеге біріктіреді. Ең ірі таксон бұл дүние. Жаңа айттық, тразалардың 5 дүниесі бар. Соның ішінде мына жүйелеу түрден басталып, типпен аяқталатын жүйелеу бұл жануарлар дүниесіне тән. Ал өзі жаңағы жүйелеудің ішінде өсімдіктер мен жануарларды жүйелеуді енгізген, жаңағы ұлпалары жақсы жетілген, мүшелері жақсы жетілген осы екі ағза болғандықтан. Ал өсімдіктерді жүйелеуде
жануарларды жүйелеумен салыстырғанда айырмашылық шамалы ғана. Қараймыз. Бұлардың да ұқсас түрлерін туысқа біріктіреді. Мен қазір осы жерден тағы бір стрелка қойып жіберем. Яғни өсімдіктерді жүйелегенде олардың да ең кіші таксоны санаты түр. Оларды өсімдіктерде де ұқсас түрлерді туысқа біріктіреді. Ұқсас туыстар тұқымдасқа біріктіреді, тура жануарларда да. Енді бұларда ұқсас тұқымдасты қатарға біріктіреді. Жануарларда отряд деп, өсімдіктерде қатар. Әрі қарай ұқсас қатарларды класқа біріктіреді, тура жануарларда да. Енді ұқсас кластарды жануарларда типке біріктірсе, өсімдіктерде бөлімге біріктіреді. Сонда жануарлар мен өсімдіктерді жүйелеуде айырмашылық екі ақ жерде. Жануарларда отряд болған жерде өсімдіктерде қатар болады, жануарларда тип болған жерде өсімдіктерде бөлім болады. Енді өсімдіктердің бұл бөлімдері әрине өсімдіктер дүниесіне біріктіріледі. Ондай болса, биологияда жүйелеу деген ұғым бар екен, систематика деген ұғым бар екен. Біздер жануарлар мен өсімдіктерді жүйелейді екенбіз. Осы жүйелеудің өлшем бірліктері ОБТ-да сұралады. Мысалға, бай сұралады. Жануарлар дүниесін жүйелеудегі ең кішісі дейді. Ол түр, жаңа ғана айттық. Ең кішісі түр. Енді ұқсас түрлер неге біріктіріледі десе, туысқа. Солай кете бересіз. Мына осы орнасқан реттілік бойынша негізі жаттап алған дұрыс. Ал ОБТ-да өзі бұл жүйелеу бойынша, өсімдіктер жүйелеу бойынша және жануарлардың жүйелеуі бойынша өз екі ақ сұрақтан бар. Жаңағы ең кішісі қайсы дейді? Түр. Жануарлар дүниесін жүйелеудегі ең жоғарғысы дейді. Ең жоғарғы негізі дүние ғой, бірақ жануарлар дүниесі деп дүние деген сөз айтылып қойғанда, ең жоғарғысы ол тип болады, дүниеден кейінгісі болады тип. Өсімдіктерде де солай сұрақтар бар. Өсімдіктер дүниесін жүйелеудегі ең кішісі дейді түр. Өсімдіктер дүниесін жүйелеудегі ең жоғарғысы дейді ол бөлім болып саналады. Ондай болатын болса, түрден жоғарғы топтар, туыстар, тұқымдастар, отрядтар, кластар, типтер, дүниенің түзілуі жануарлар бойынша, өсімдіктер бойынша тоже дүниеге дейінгі аралықтағы мынау жүйелеу өлшем бірліктері бойынша трансалардың көп түрі болып түзілуі қамтамасыз ететін күрделі процесс ол макроэволюция деп аталады. Яғни ОБТ-да былай сұрақ қояды. Түрден жоғарғы топтардың дейді. Түрдің өзінің қалыптасуы, популяция мен түрдің қалыптасуы. Микроэволюция дейді, яғни жер бетінде эволюция деген процесс жүріп жатыр, оны білесе. Архей заманда тұрағызлар пайда болды, сол заманнан бастап тұрағызлар пайда болған күннен бастап, бір жасушалы организмдер пайда болды суда. Олар біртіндеп күрделене дамып, көп жасушалы ағзалар ең соңғы саналы формасы біздер пайда болды. Ондай болатын болса, жер бетінде эволюция жүріп жатыр. Қарапайым құрылыстан біртіндеп күрделене дамуы трансалардың. Ең сол эволюцияның популяциялар мен түрлерді түзілуін қамтамасыз ететін шағын ғана бөлігін микроэволюция дейміз де, ал түрден жоғарғы топтарын, яғни санат таксондардың түзілуін қамтамасыз ететін, яғни түрден жоғарғы топтар десек, туыстан бастап дүниеге дейін барақтағы, осылардың түзілуін қамтамасыз ететін эволюцияның бөлімін макроэволюция дейміз, яғни жоғарғы үлкен топтардың түзілуін қамтамасыз етеді деген мағынаны береді. Ондай болатын болса, бұл жүйелеу бойынша түсінік берілдік. Және сол жүйелеу бойынша алынған мағлұматыңызда, яғни өсімдіктерді және жануарлар жүйелеудегі түрден жоғарғы топтардың түзілуін қамтамасыз ететін күрделі процесс десе, макроэволюция деп жауап береді екенсіз. Жақсы, ал мына туыстан бастап дүниеге дейінгі, мына жерде де туыстан бастап өсімдіктер дүниесіне дейінгі аралық, бұл жүйелеу бойынша мағлұматтар. Ол жүйелеудің ішіне түрде кіреді, соны ұмытпаңыздар. Енді бұл жүйелеуден тыс жер бетінде ұқсас түрлер әр аймақта әртүрлі түрлер өмір сүреді. Мысалға, қандай да бір қаланы алайық. Немесе бір территорияны алыңыз кез келген. Мысалға Алматы қаласы дейтін болсақ, Алматы қаласында тек қана адамдар ғана өмір сүрмейді ғой.
Трагзалардан бәр бар жан, вирустан бастап адамға дейінгі. Ауасында немесе топ, трагзалар денесінде паразиттік тіршілік етіп жатқан вирус та бар. Ауасында топырағында тіршілік етіп жатқан бактерия да бар. Сол Алматы қаласының жаңағы топырақты жерлерінде тіршілік етіп жатқан саңырауқұлақ та бар. Өсімдік те бар, сол өсімдіктердің арасында тіршілік етіп жатқан жануарлар да бар. Құрт құмырсқадан бастап ұшып жүрген құстары, тағы-тағы жануарлар ондай болатын болса, белгілі бір аймақта, белгілі бір аймақта өмір сүріп жатқан трагзалардың, яғни әр түрге жататын трагзалардың тобын біз биогеоценоз деп атаймыз. Сонда белгілі бір аймақта өмір сүріп жатқан түрлердің жиынтығын биогеоценоз деп атаймыз. Био трагзалар, гео олар өмір сүріп жатқан территория ортасы, ценоз жиынтық деген сияқты мағынаны береді. Яғни биогеоценоз. Жер бетінде көбіне мынау жасыл желекке оранған жерлер өсімдігі көп жерлерді биогеоценоз деп атайды. Мысалға Көкшетау биогеоценозы дейтін болса, Көкшетау жақта жақсы білесіздер, қарағайлы ормандар бар. Өте жақсы жетілген, иә. Ал енді шөлді шөлейтті жерлері де болатын болса, өсімдік аз. Ол жердікін биогеоценоз деп қарастырмай, көбіне экожүйесі дейді. Жалпы биогеоценоз бен экожүйе екеуі бір ұғым. Сондықтан биогеоценоз десе, онда белгі бір аймақта тіршілік етіп жатқан, әр түрге жататын трагзалардың жиынтығы. Мысалы, Алматы қаласының биогеоценозы, Алматы облысының биогеоценозы деген сияқты айтуға болады. Кез келген жерде өзіне тән биогеоценозы бар. Ол жерде жаңағы бес дүниеге жататын трагзаның бәрі кездеседі екен. Енді жер бетінде бұндай биогеоценоздардың саны өте көп. Сол барлық биогеоценоздардың жиынтығын, біздер жер бетінде барлық трагзалардың жиынтығын біз биосфера деп атаймыз. Ондай болса, тіршілік қабығы немесе жер бетінде барлық трагзалардың жиынтығын биосфера. Сонда барлық биогеоценоздар жер бетінде биосфераны түзеткен. Ондай болатын болса, биосфера десе, бұның ішіне тірі табиғаттың, тірі трагзалардың бес дүниесі кіріп кетеді. Бүкіл жер шарында трагзалардың жиынтығын биосфера деп атаймыз. Олай болатын болса, біздер білдік, биологиялық алғашқы түсініктерден мына нәрсені білдік. Яғни, бізді қоршаған орта табиғат. Сол табиғатты түзіп тұрған тірі ағзалар үлкен бес дүниеге бөлінеді екен. Сол бес дүниеге бөлініп тұрған тірі ағзалардың денесі қандай құрамдас бөліктерден тұратынын білдік. Яғни ең кіші вирустан басқасының ағзасын ең кіші құрамдас бөлігі жасуша екенін білдік. Жасушаның өз органоидтардың жиынтығынан, органоидтар органикалық заттардан, жасушалар ұлпаны түзетін, одан мүшеден мүшелер жүйесі, мүшелер жүйесінен ағза, олардың жиынтығынан популяция түр түзілетіндігі, өз кезегінде түрдің саны артқан кезде түрден жоғарғы топтар түзілетіндігі тұстан бастап дүниеден аяқталатын. Жер бетінде түрлер әр түр жеке-жеке өмір сүрмейді. Белгілі бір аймақта әр түрге жететін трагзалар бір-бірімен тығыз қарым-қатынаста өмір сүреді. Олардың жиынтығын биогеоценоз деп атайтынбыз. Ал бүкіл жер шарында биогеоценоздың жиынтығын биосфера деп атайтынбыз. Олай болатын болса, осы схемадан сіздер биология пәні бойынша жалпы нені оқисыздар? Мысалы, 6-шы сыныптан бастап 11-ші сыныпқа дейін не түсінік, не ұғым аласыздар? Соның барлығы осы міне. Осы айтылған мағлұматтар 6-шы сынып пен 11-ші сыныптың арасында осы мағлұматтарға жеке-жеке тоқталып түсінік береді. Олай болса, сіздерге бүкіл марафон бойынша, бүгін басталып тұрған марафон, әрі қарай жалғасын тауып, ең соңында аяқтайды екен сол биосфера деңгейіндегі ұғымменен. Олай болатын болса, биологиялық алғашқы түсініктер бойынша сіздер трагзалар, олардың қанша дүниесі бар екен жер бетінде, олар кімдер екен, нелер, қандай денелер екен таныстыңыздар.
сол трагзалардың денесінің ең кіші құрымдық бірлігі немесе трагзалардың денесі неден тұратындығын білдіңіздер. Ұлпаның түрлерімен таныстық, органикалық заттардың түрлерімен таныстық, мына жерде аз кем болса да айттық, 6 биоэлемент болатындығын білдік. Өсімдіктің екі түрлі мүшелері бар екенін білдік. Жануарлар мен адамдардың ағзасындағы мүшелер жүйесін түзетінін, ол мүшелер жүйесінен ағза түзілетіндігі. Мына жерде трагзаларды жүйе бойынша ұғым алдық. Олай болатын болса, және жер бетіндегі эволюция процесін екі бөлікке бөліп қарастыратынбыз. Яғни популяциялар мен түрлердің түзілуін қамтамасыз етіп жатқан микроэволюция және түрден жоғары топтар түзілуін қамтамасыз ететін макроэволюция. Жалпы эволюция жүріп жатыр. Кейбір трагзалар үшін микроэволюция жүріп жатыр, енді басталып жатыр. Енді бір ағзалар үшін макроэволюция болып жатыр. Жалпы біз оны ғылыми тұрғыда солай білеміз. Ашын мәнісінде жер бетінде эволюция процесі, күрделене даму процесі, дене құрылымының трагзаларын күрделене даму процесі жүріп жатыр. Біз оны ғылыми тұрғыда осындай топтарға бөліп қарастыратынымызды білдік. Олай болса, біздер енді осы схеманы басшылыққа ала отырып, келесі сабақтарда осы мағлұматтармен шетінен бастап таныса береміз. Мысалы, келесі сабақтарда жасушаның химиялық құрамымен танысамыз, жаңа биоэлементтер деп қалдық қой, ең кіші құрылымдық бірліктер. Бұл биоэлемент, алты элементтен басқа тағы қандай элементтер бар ағза олар жасушада, олардың қандай маңызы бар деген сияқты сұрақтарға жауап береміз. Әр қарай органоидтармен, сосын жасуша, органоидтармен таныса, жасушамен танысқан есебінде боламыз. Сосын ұлпа оның түрлерімен десе осылай жеке-жеке танысып кете береміз. Барлық сыныптарда осы мағлұматтар қарастырылған, сондықтан осы схеманы негізге ала отырып, әрі қарай басқа да биологиялық ұғымдармен танысамыз. Бүгінгі марафонды, яғни бүгінгі өтілген тақырыбымызды осымен аяқтаймын. Түсінікті болды деп ойлаймын. Әрине, бірден осыншама көп мағлұмат айтылғаннан кейін ауырлау тиюі мүмкін. Енді осы мағлұматтармен жеке-жеке танысқан кезде осы схеманы негізге алатынымызды ұмытпаңыздар. Яғни қарапайым құрыстан біртіндеп күрделене даму бойынша орналастырылған осы өзі, сол бойынша әрі қарай ойымызды жалғастырамыз келесі сабақтарда, келесі марафондарда. Бүгінге сау болыңыздар. Осы жерден көріп тұрған жаттау керек деген, еске сақтап қалу керек деген мағлұматтарды жаттап, еске сақтау керектерін еске сақтауға дағдыланыңыздар. Бүгінге сау болыңыздар.